Біз шымылдықты жабамыз. Иә, шымылдық жабылды. Енді үміткер кімге келді екен деген сұрақ мазалап тұр барлығын. Алинаға кеше гүл келді, мүмкін бүгін гүлдің иесі келді ме екен? Санжар Ұлбосынды көрсетуде, Ұлбосын Санжарды көрсетуде. Ал мен Әсемді көрсетем. Әсем, ортаға келіңіз. Әсем, бірінші сұрақ, кеше қайда болдыңыз? Және бүгін Дарина мен Рамазан неге жоқ? Оның себептерін білмеймін, неге жоқ екен. Хабарласпадыңыздар? Жоқ. Кеше көріскен жоқсыздар? Жоқ. Өте қызық. Жарайды, ал жалпы үміткер қарсы алуға дайынсыз ғой? Иә, бірақ шын керек күтпедім, бірақ өте қуаныштымын. Неге мен бұл сұрақты қойдым? Өйткені менің білуімше кеше біраз қатысушылар бас қосқан еді. Ол ортада Дарина мен Рамазан, Ұлбосын мен Әсем бар еді. Агата болған. Бірақ Кармала болмады. Ұлбосын? Дина ханым, сәлеметсіз бе, қайырлы күн. Иә, кеше біз негізі кешкісін тамақтандық. Қатысушылармен сосын кейін бірге отырдық, бірақ біз ерте қайтып кеттік. Ерте қайтып кеттік? Иә. Осы маған деймін да, Диана ханым, ешкім еш нәрсе айтпайды да? Жоқ, барлығымыз, біз эфир біткеннен кейін, Диана ханым эфир біткеннен кейін, барлығымыз бір жерге барып тамақтанайық дедік. Иә. Сізге жартысы кетіп қалды, жартысымыз осы жерде отырып тамақтандық. Ал тамақтанудан кейін тағы бір жерге бардыңыздар? Иә. Ол жерге Жанат бармай қалды, және тіпті білмей қалды, иә, ол жерде жиналатын. Кеше бір өздері группада жоқсың. Группаны ашып алды, сол группада мен қоспай. Жанат, сөзіңіз аузыңызда, бізде жарнама, жарнамадан кейін неге группаға Жанат ханымды қосқан жоқ, және осындай қадамға кімнің дәті барды, дәті шыдады, сәлден кейін білетін боламыз, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрермен жарнамадан оралды. Қосылайық жобасы Еуразия бірінші арнасында тікелей эфирдеміз. Және сіздердің құрметтеріңізге дәстүрлі ойынымыз бар. Менің сыйлығым қайда? Міне, Асал зергерлік дүкен ұсынған осындай әдемі әшекей бұйымды ұтып алу үшін не істеу керек? Бүгінгі эфир барысында көрсетілетін 5 белгіні мұқият бақылап, және қатесіз ретімен жазу керек. Және бірінші белгі Агатаның қолында, қателеспесем. Наурызбай. Кеше хандардың есімі, бүгін бізде батырлардың есімі. Ал жарнамаға дейін шымылдық жабылды, ортаға келіп Әсем жайғасты. Иә? Иә. Дайынсыз ба, Әсем? Иә, дайынмын. Сұрақтар дайын? Иә, бар. Жүрегіңіз бос, басқа адамда көңіліңіз жоқ. Жоқ, жүрегім бос, өз үміткерімді күтемін. Онда шақырайық. Шақырайық, иә. Әсемнің жаңа үміткері келсін. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе, менің атым Серік, мен 25 жастамын. Мен хореографпын. Байқалып тұр. Жасыңыз 25-те, және өзіңіз қай елдің, қай жердің тумасы боласыз? Мен Алматы қаласында туылғанмын. Бірақ Астанада кішкене тұрғанмын, бірақ Астана маған ұнамай қалды. Алматы өте жақсы қала. Самы Движниковы қалауы. Жастардың қаласы дейсіз ғой, е? Е. Ал жарай, түсінікті, неге біздің Әсемге келдіңіз? Несімен сізді баурап алды? Ол өте әдемі, бірақ така скромная девушка. Сол үшін ол ұнап қалды маған. Ұнап қалды. Е, маған ұнайды сондай. Тыныш, әдемі қыздар. Тыныш. Е. Тамаша, ал жарайт, Әсем, хореограф Серікке деген сұрақтарыңыз болса? Серік мұрза, қош келдіңіз. Менің таңдап келгеніңізге рахмет. Жасыңыз 25-те дедіңіз, е? Бұрын соңды үйленгенсіз бе? Жоқ, жоқ, үйленген жоқпын. Балаларым жоқ.
Кім мен тұрасыз, осы жақта атаныңыз мен тұрасыз? Мен анамен және әжемен тұрам. Отбасыңызда неше ағайынды боласыздар? Мен өз біреу ақпын. Болашақта... Болашақта, ну, ата-енемен тұрасыз, я, ну, енсеңіз, мамаңызбен. Есіше, сразу машина жоқ, бірақ та үй бар. Красавчик, красавчик! А что машина болса, нормально, бензин куям. Негізі, мамандығыңыз қандай? Жоғары оқу орнын бітірдіңіз ба? Я, менің мамандығым архитектор. И тогда колледж оқығамын, АКСНП. Ол, получается, қолөнер. Домбыра, там... Яғни оларды дайындау, я? Я. Ойнау емес, оларды кәдімгідей жасап дайындау. Я жасап, бірақ та ойнауға болады, бірақ та сувенир сияқты болады. Күшті ерекше екен, я? Ал... Әсем? Сенімен тыңдаватсың ба? Yeah. Әсем, сен өзің қандай өз өмірде цельдарым бар? Мақсаттар. Иә, мақсаттар қандай бар сенде? Өзі немен айналысасың, қай жерге нацелена? Я мен өзім жайлы айта кетсем, негізі мен Қарағанды қаласының тумасы боламын. Жасым 26-да. Менің қазір айналысатыным ол жеке кәсіпкерлік, дайын седобный букет дейді, сондай жасаумен айналысамын, футболистика. Және де сол кәсіпті осы жақта әрі қарай дамыту ойымда бар қазіргі таңда. Мақсаттарымның бірі сол қазір. Жақсы. Менің әжем Қарағанды қаласы, Қарағанды қаласы ол күшті қала. Өйткені менің атам соғыстан келген Берлиннен и шахтада жұмыс істеген. Так что Қарағанды менің жүрегімде. Сіздің руыңыз кім болады? Мен қазақ и кабардино-балкарец. Демек сіз? Метис. Ал әкеңіз, анаңыз? Әкем кабардино-балкарец. Анаңыз қазақ? Анаңыз қазақ, иә. Бірақ та әкемнің ол приемный баласы болған. Содан оның ата-аналары дулат болған. Дулат? Мен өз-өзімді дулат деп санаймын. Тамаша! Керемет! Сіз орысша оқығансыз ғой деймін, иә? Кішкене қазақша сияқты ғой, иә? Бірақ та көп сөйлесем, сайрай беремін ғой. Жасыңыз менен бір жас кіші болып тұр. Сізге ол не болмай ма? Разница бір... Жоқ. Махаббат жасқа қарамайды. Өзіңізді қандай бір үш сөзбен сипаттап бере аласыз мысалы? Мінезіңізді немесе? Харизматичный. Целеустремленный. И добрый. Солай деп. Және сізде айта кетіңіз, қандай мақсаттарыңыз бар мысалы қазір? Ең басты мақсат қазіргі таңда қандай? Мен бимен айналсам, содан мен әр түрлі қалаға келуге и өзім білімді беруге керек адамдарға менің мақсатым. Болашақта осы Алматыда тұрасыз, иә? Кейбіреу адамдар өзі ақшасы жоқта, мен оларға өзі білімді просто сыйлаймын да, и олар білейді просто, көп адам білейді содан. Тегін үйретуге дайынсыз? Иә. Тамаша. Болашақта осы қалада тұрасыз ба, Алматы қаласында? Иә. Маған қандай сұрақтарыңыз бар? Так. Бала, сенде жігіт болған ба? Менде бірінші курс оқыған кезде мен жарты жыл кездестім бір жігітпен, бірақ тұрмыс құру деген сияқты арақатынас болмады, ондай бір серьезный жүрген арақатынас болмады. Ага, бір, например, случай болса, сенің жігітің бір травма болып кетсе,
Сен онымен жүресің ба? До конца боласың ба? Конкретно. Я енді, егер адам өлемді шын ғашық болып қосылатын болса, айтады ғой, ашысына да тұшысына да барлығына бірге шыдап көрсетеді. Аха, айсе тамақ болмаса, ақша болмаса. Жоқ, енді ондай жағдайға дейін барат деп ойламаймын қазір. Өйткені, егер даже сенің күйеуіңнің денсаулығы мысалы келмей тұрса да, сен өзің мысалы ақша табуыңа болады. Енді тамақ болмайтындайға дейін жағдай болмайтын шығар деп ойлаймын. Жарайсың, маған ұнап қалды сен сұрағың. Мен де бір махаббат болған, мен футболмен тағы да айналысқанмын. Травма болып кетті, содан еще военкомат, короче, мені. Бум! И, короче, біз қызбен ажарысып кеттік, короче. И ол айтты, типа, зачем ты мне нужен такой инвалид, деп. Мәссаған, сіздің, яғни, алған жарақатыңызға бола, қызыңыз тастап кетті сізді? Я, тастап кетті. Ал оған дейін қанша уақыт кездесіп жүрдіңіздер? Төрт жыл, бес жыл почти жыл. Мәссаған, кәдімгідей махаббат болған екен қараларыңызда. Ал жарақатыңыз қатты ауыр болды ма? Ну, жестко. Ал қанша жыл бойы? Мен ойламадым, вообще, что солай болады. Ойын барысында алдыңыз, футболмен ойнап жүрген кезде. Да, блин, білмеймін, не болып қалды оның басынан. Так что, вообще, бір нәрсе болып кетті, короче. Айлан кетті, мені бұрылып кетті. Солай болып кетті. Мен кішкене түсінбедім, да, мысалы, сіз жарақат алдыңғаннан кейін бір 2 жыл, 3 жыл төсек тартып жатып қалдыңыз ба, әлде не себепті? 1 жыл восстановление болды. Сол кезде сіздің қызыңыз жаңағы айтты ма, ну, мен сені 1 жыл бойы, мысалы. Я, мен сені, типа, не буду ждать тебя, деді. Мен онда айттым, жарайсың, не будешь ждать, көрсеміз. И примерно бір жыл бұрын ол болып кетті, сосын 5 айдан кейін біз көрістік, уже мен уже нормально жүре бастадым. Все, просто мен оның бетіне күлдім, болды жүрдің. Махаббат болмаған шығар, себебі енді ойлаймын, егер шынсыз жақсы көрсе. 5 жыл махаббат болған жоқ, так что мен чита. Кімнің тарапынан болмады, сіз жақтан ба, әлде қыз жақтан ба? Ау? Махаббат болған жоқ деп жатсыз, я? Сіздің тарапыңыздан ба, әлде қыздың? Қыз, қыз жақтан. Бірақ сіз сонда да жүре бердіңіз, я? Махаббат жоқ екен білсеңізде. Я. Мен сұрақтарым таусылды. Ромашка болып қалды ғой, ромашка болып қалды. Я тебя люблю, я тебя не люблю, деп жүрген. Ромашка. Еділ. Ассаламу алейкум, бауырым, қош келдің. Кірген кезде позитив алып көрдің, да? Easy болып көрдің, қо, прием. Қазапчик, мен мынандай сұрақ қоямын саған. Өзіңді, қазір айтып отырсың, бимен айналысам, басқа да салалармен айналысам деп. Өзіңді 5 жылдан кейін қалай көресің? Соны вкратце. Мен 2 жыл бұрын, получается, лучший хореограф болып қалдым Қазақстанда. Енді Америкаға барам. И тогда она жерде, короче, Казахстанды көрсетем. Екі жыл бұрын, Казахстан бойынша лучший хореограф болдың ба, или Алматы бойынша? Центральная Азия бойынша. Оооо. Бірақ, жоқ, екі жыл бұрын ба, бір жыл бұрын ба, білмеймін, бірақ ол жігітті танимен негізі, ол бір жыл бұрын болды ма, или екі жыл бұрын болды ма, шатаспасам, Дос Сабаев деген мен бір жақын мен бар, ол хореограф, сол лучший хореограф болды деген, ол бір жыл бұрын ба, екі жыл бұрын ба, шатасып тұрым? Бес жыл, бес жылдан кейін өзіңді қалай көресің? Би саласында ма, жоқ, басқа саласында ма деген сияқты? Мен бес жыл бұрын, так, Америкаға барам, Қазақстанды көрсетем, командамен. Красавчик. Ал сіздің бейіңіздің нақты бағыты бар ма? Хип-хоп әлде? Хип-хоп и крамп. Диана ханым, бізге билік берсе қалай, қарайсыз, жалпы көрсетіп. Оны енді шымылдық ашылғаннан кейін әсем де көрсін, я, Мұса керемет ұсыңыз. Без проблем. Бірақ шымылдық ашылғаннан кейін, егер шымылдық жалпы ашылса, ал оған дейін Бексұлтан сұрақ қоям дейді. Жалпы мына жерде қош келдің, бауырым, жаңа бір позитив алып келдің, рахмет. Мен мына жерде саған емес, әсемге пікір ма, сұрақ та деп айта аламын. Былайша, негізі әсемнің басты талабы табыс қой, бұл да. Бұл табысқа қарайды да, сондықтан ертең бір травма алып қалған жағдайда, мен пікірім енді сұрақ деп отырмын ғой, травма алып қалған жағдайда әсем шыдамайтын сияқты бұндайға, шынымен.
Мен жауап берейін, иә. Біріншіден сен олай айтып керек емес, әсем ең басты табысқа қарайды деп. Табысқа барлық адам қарайды, барлық қыз өзін здраво мыслящий дейді ғой, қыз болашағына өзінің, бір серьезно қарайтын адам ол қарау керек. Ол деген дұрыс деп есептеймін. Если, конечно, бір легкомысленный болсам, возможно, бәрібір болуы мүмкін да. Ал шынайы өзінің болашағын ойлайтын адам ол барлығын қарайды. Сондықтан Бексұлтан мына жерде әсем ақшаға қарайды деп мені задевать етпей-ақ қой. Жоқ, просто кезінде өзінің аузынан шыққан сөз ғой, ол табыс деген нәрсе. Ол бітіп қарайтын болсаң, ол эфирді өзінің нелерінде қарасаң, сенің сөзінен шыққан сөз бар, сондай табысқа қараймын деген сияқты. Оның алдында да біз қозғалған бір темада айтылған, егер де жігіт осындай кейін бір осындай ситуация болып қалған кезде деп, бізде сондай тема қозғалған бауырым. Сол кезде сенің айтуың бойынша мен табысына қараймын бәрібір дегендей сенің аузынан шыққан, содан кейін мен қойып отырмын. Бұл сұрақ та емес, бұл пікір просто. Дұрыс қой, сенің пікірің. Былай шынайы келетін болсаң, әсім сені қамайтын сияқты. Жоқ, қараш, мен өзімнің айтқан пікірімнен мен қайтып тұрған жоқпын. Мен айтып тұрмын, иә, неге қарамау керек. Өзінің айтып тұрмын ғой, болашағын ойландыратын адам барлығын ойластыру керек. Жігіттің қандай екенін, оған сенуге бола ма? Мысалы, сен көзіңді жұмып тұрмысқа шығып кетіп, ертең мысалы айырылысқаннан мысалы қандай пайда деймін да? Сондықтан мен ол пікірімді қайтып алмаймын, иә, мен қараймын жігіттің мысалы қазіргі жағдайына деген сияқты. Перизат ханымда сұрақ бар екен. Вау. Вау. Перизат. Let's go. Әсем, негізі әсемге осында метес жігіттер көп келеді де, и мен айтатын едім, әсем, если мынау жігіт... Қазір ренжіп қалам, маған неге сұрақ жоқ? Енді қазір айта, әсем осы жігітті таңдасаң... Қап, әттеген-ай, негізі сұрақты Агата қою керек еді осы жолы, өйткені бізде жарнама, құрметті көрермен, жарнамадан кейін Перизат ханымның толық сұрағын тыңдаймыз, және шымылдықты ашамыз, Серік мырзаның биін тамашалаймыз, және де кешегі Заринаның жағдайын бірге талқылаймыз. Студияға келе ме жоқ па, бірге білеміз. Еуразия бірінші арнасынан алыстамаңыздар. Құрметті көрермен, жарнамадан оралдық. Еуразия бірінші арнасында қосылайық жобасы. Бізде шымылдық әлі жабулы тұр. Үміткер әсемге келді, және осы жолы ерекше үміткер көңілді, кәдімгідей ерекше позитивпен еділ айтпақ, және Кармеланың қолында кезекті белгі. Бұл бізде екінші белгі. Қандай батыр? Бөгенбай батыр. Рахмет, Кармела. Ал Рамазан мен Даринадан әлі де хабар жоқ. Білмейміз, көрген жоқпыз, тіпті қатысушылар да білмейді. Қызық жағдай. Ал сұрақ Перизат ханымда болған еді. Иә, сер, қош келдіңіз. Қазір айтып жатады, заманауи деген қалай түсінесіз? Заманауи? Иә, заманауи. Иә, заманауи. Иә, заманауи қыз деп жатады. Мне кажется, біз современный қалада тұрамыз. Өмір современный, өмір тұрмайды. Поэтому не істегісі келсе, істей берсін. Назым. Назым, киіміңізді ауыстырып үлгеріпсіз ғой жарнама барысында. Иә, оның себебі бар. Шай төгіп алдым дейсіз ғой. Иә. Серік мырза, қош келдіңіз. Серік мырза, қош келдіңіз. Енді сіз айтып жатсыз ғой, жасым 25-те деп, 25 жастағы ер азаматқа жаңағы сөйлеген сөзіңіз, өзіңіз ұстағаныңыз мүлдем ұқсамайды. Енді көңіл жас болғанда дұрыс шығар. Бірақ жаңағы өнер жолында жүрген азаматтар көбіне үйде отыратын, болашақта жұмыс жасамайтын, үйде тек қана бала-шағамен отыратын әйел азаматты іздейді. Сіздің оған көзқарасыңыз қандай? Тағы да бір рет бола ма? Реплей. Thank you very much. Болашақта жарыңыз жұмыс жасау керек па, әлде үйде отыру керек па? Көбіне өнер азаматтары үйде отыратын әйел адамды іздейді ғой. Жоқ, ол өзі жұмыс жасағысы келсе, жасай берсін. Ол үйде отырса, отыра берсін. Бәрібір. Мен жанымда болсын, қаласам. Алина? Серік, қош келдіңіз. Менде мынандай сұрақ. Егер де болашақта әсем екеуіңізде бәрі жақсы болып жатса, үлкен той жасайсыз ба 500 адамға, или екінші вариант, демалысқа кетесіз ба шетелге? Қайсын выбирайсыз? Демалысқа кетеміз. Үлкен той болмай ма сонда сіздерде? Кішкентай той болады. Кішкентай той? Да. Просто әсем үйдің жалғыз қызы, и она хочет үлкен той, мысалы туысқандары бар. Жарайды, үлкен той болады. No problem вообще.
Изи дейсіз ғой. Изи. Балка. Серік, қош келдің. Жалпы қызғаншақсың негізі? Қызғаншақпын, типа ревну? Да. Жоқ, брат. Енді Асем. Я в себе уверен. Асемге, Асем енді хореографпын деп тұр ғой. Қыздармен негізі хореографтар қыздармен де көп жұмыс жасайды да. Сен қызғанбайсың одан? Олардан негізі? Жоқ, негізі мен де ойлаймын, сенім болса, адам біріншіден өзіне сенімді болса, және де өздерінің араларында доверие дейді ғой, болатын болса, онда мен негізі қызғаншақ адам емеспін деп өзім есептеймін. Орысша айтады ғой, менікі менен қашпайды, білесің ба? Біліп жүріңіздер. Иә, Асем. Біраз сұрақтар қойылды, ал қалған сауалдардың барлығын осы бір бөгет шымылдық ашылғаннан кейін қойсақ. I love you baby деп ән шырқаймыз ба? Я айтқанда мен прям қатысушыларға қарап өзімді көргім келіп тұр да, прям интрига кім деп. Ашайық. Ал көрейік, үмітіңіз ақтала ма, шымылдық ашылсын, орныңыздан тұрсаңыз. Жанымды тербеші, I need you, baby. Қасымнан кетпеші, I love you, baby. Сөзіме тек сенші, I love you, baby. Бағымсың берілген, I need you, baby. Болшы тек менімен, I love you, baby. Let me love you. Ашылды. Ал серік қалайсыз, Әсем? Как будто бах, ешь? Не, классно же скажи. Мен әдемі. Ой, татыр. Спасибо. Әсем үндемейт. Әсем, сіздің үнсіздігіңіздің, үнсіздіктің астарында не бар? Жоқ, мен просто шынмен де прям энергичный адам екен да. И қандай шымылдық ашылған кезде, көрген кезде қызық болып қалдым, шын айтсам. Сен ба? Ол. Сен ба? Мен ұлысыға қарағаппын ғой, не болды деп түсінбей қалдым. Прям олай емес енді, сен ба деп емес. Оларына, сен ба? Мен ба, сен ба? Кім ол? Ой, рахмет, серік, көңіліңізді біраз көтеріп тастадыңыз. Ал, я шынымен де, сұрақтарыңыз болса? Агата, я хочу, чтобы Агата мне задала вопрос. Мәссаған. Где Дарина? Нету, да, Дарина? А, ладно. Дарина жоқ, сол өзімізде таба алмай отырмыз, ал Агата қойсын. Серік, қош келдіңіз. Өте бір позитивный екенсіз, бір хороший энергия мен прям прет от вас. Вопрос. Ертен болашақта бәрі жақсы болып жатса, екеуіңізде жұмыс істеп жатсаңыз, потому что Әдем, кім Асема, біздің үйде отыратын емес ондай бір, өз бизнесмен сөйтіп жүретін қыз. Ертен бәрі жақсы болып жатса, екеуіңіз жұмыс істеп жатсаңыздар, Асема ақшасын сізге беру керек па, или өзі косметикасына, өз маникюрына сөйтіп жұмсау керек па, или общий бюджет болу керек па? Так, оның ақшасы, оның ақшасы, менің ақшасым, ол біздің ақшасымыз. Да, давай. Еділ. Диана ханым, шымылдық ашылды ғой, бір хореограф не батыр бағадан бер. Бір ортаға шығып өзінің өнерін көрсетіп бізді. Давай сендерде поддержка. Не, поддержка береміз. Зарви танц пол, брат. Давай. Я сейчас. Давай. Кайдым, мен жоқ, клубтың терминдермен сөйлеп кеттім.
Красавчик, красавчик. Ауф. Диана ханым, мен ойлайм, қосылайықтың тарихында бұндай позитивті үміткер келмеген шығар. Молодец, красавчик. Рахмет, рахмет. Ал сұрақтар болса тағы да. Бауыржан кәдімгідей дайындалып батылға шығам ба деп отырған сияқты біздің Баука. Бүйте, бүйтеді ғой. Топ первый, топ первый дом. Жо, базар жо, наверное, ризам. Джиттер жо, ризам просто. Брат, кішкен, сабыр сақтаса негізі, негізі әсемге келдің ба бір жағын. Бір жағынан, бір жағынан, әсемге келдің ба бір жағынан. Өз мына уже ашып, билеп, не істегеннен кейін уже әзілдеп отқан екен. Просто әсем настоящим показы, брат. Жо. Жо, мына жерде просто қатты біздің қатысушылар, джиттер, немен әзілдеспей-ақ қойсаң дегенім ғой. Нормально. Жоқ, Бексұлтан ол үміткердің өзі өмірде сондай адам да өзі. Өзі солай қалыптасқан, позитивный. Вот шынайы да, как есть. Көрсетіп отыр да, прям. Молодец, красавчик. Зачем я буду обманывать её? Потом вот, вот, правильно. Всё равно выйдет. Правильно. Обосын. Я, қош келдіңіз, Серк. Мына жерде мен көріп кәдімгідей қуанып отырмын ше. Көп-көп рахмет көңіл сыйлағаныңызға, кәдімгі көңілім көтеріліп қалды. Мен сізге сұрағым, енді болашақта келешектен тағы да бимен айналысып жаңағыдай өзіңіздің кішкене бүлдіршіндерді жаңа шетелге алып барамын деп жатсыз ғой концерт бойынша. Енді сол кезде шетелге барған кезде мысалы бірге әсемді алып кетесіз бе жаныңызға? Обязательно. Почему? Міндетті түрде дейді Мұса. Негізі ұсыныс сеннен түскен Мұса, билесінші деген. Ал? Диана ханым, енді өте заманауи жігіт. Негізі біздің ортадан да, біздің қазақтардан да, біздің елдің абыройын көтеріп шығатын осындай азаматтар көп болған дұрыс. Бірақ мынандай ортада кішкене қатты жылтыңдай бергенің ол кішкене орынсыз деп ойлаймын. Менің көзқарасым, енді ренжіме. Мен біліп отырмын, мен жалпы сондай позитивті жігіт екеніңе мен барлығына риза болатын. Менің көзқарасым енді. Ішіне керегін аларсың өзің. Жалпы рахмет, бейік керемет. У каждого есть свое мнение, брат. Қарсы келмейін дейсіз ғой, әсем. Сұрақ қойсам ба, сіз қандай мемлекеттерде болдыңыз шетелде? За границей были? В каких странах? В каких странах? В Европе много. Франция, Италия. Путешествия, ну, қолдайсыз, да? Иә, жақсы көрем. Обосында тағы бір сұрақ. Енді Серік, осы жаққа келетініңізді анаңыз біледі, иә? Үйіңізде әжеңіз біледі. Әсем туралы ой қалай? Жоқ, бара бер деді. Жақсы қыз деді. Сіздерде енді болашақта екен жақсы жұп болып, жаңдай тұрмыс құруға, үйленуге дейін барған кезде, мысал сіздерде бета шар деген болады ма? Обязательно. Я менде де жаңа сұрақ пайда болды. Сіздерде қаншалықты салт дәстүрді ұстанасыздар? Традиция соблюдаете? Я әрине, мен апам қазақ, мамам қазақ. Обязательно бәрін сүйеміз. Қыз ұзату. Сәлем салу да, все есть, да? Обязательно. Диана. Назым. Мен сұрағым Асемге болып отыр. Егер мен қателеспесем, алдында Асем бір жігітті, метис жігіт болған үшін шымылдықты ашпай қайтарып жүрген еді. Қазір неге үндемей қалдың деген кеп тұр? Жоқ, негіз айтты ғой, мен дулатпын, ну, өзім қазақпын деп санайын дедіңіз бір сонда деп келдіңіз ғой. Ол жігітті өзің қазақпын деп санады ғой. Жоқ, ондай болмады. Біз Өзбекстаннан келген кісі болды. Болды, болды. Қай үміткер жайлы сөз қозғалып жатыр? Жоқ, сол кезде шымылдықты ашпаған еді, маған қазақ азаматы керек деп. Бірақ енді дулатпын деп өзін санап тұрғанмен, бірақ енді қазақ азаматы емес қой. Сол кезде қайтарып жүрген кезде, қазір неге аштың деген кеп тұрды? Жоқ, Назым. Ашатын болсаң, неге сол кезде де ашпадың? Назым, бұл ол кезде ол жігіт өзбек болды да, бірақ мен өзімді қазақпын деп таныстырды. Ол онлайн еще не болды, таныстық болды. Шымылдық шыққан жерде ашылған жоқ. Ол онлайн таныстық болды. Ол өзімді қазақпын деп таныстырды, бірақ жаңағы несінде удостоверениесінде. Өтірік айтпа, шымылдық болды ол кезде. Оған жоқ, Назым, сен шатастырып жатсың. Шатастырып тұрсың. Ондай болмады ма? Ондай метис.
Менде ондай үміткер болмады. Бір мәрте есімде Қарақалпақстанның азаматы келді, бірақ ол кезде шымылдық ашылды және таныстық жалғасты, иә? Одан кейін менің анам қарсы ұлтына дегеннен кейін таныстық тоқтады. Екінші рет Өзбекстаннан тікелей Еділ айтпақшы онлайн байланысқа шықты, бірақ Әсем жоқ, мен сіздің ұлтыңызға қарсымын деді де, сол жерде екінші рет осындай таныстық тоқтаған еді. Жоқ, енді ертең күні тағы да ондай мәселе болмайды ма ұлтқа қатысты? Сенің ата-ана тарапыңнан Атанам қарсы деп айтқансың сен сол кезде. Иә, енді метис деген аралас қой қазақ пен тағы бір ұлттың мысалы қосындысы, иә. Ал ол оған дейінгі мысал ол жерде совсем полностью басқа ұлт болған. Сондықтан жоқ, енді мен сенің өзің талаптарыңды сұрап жатырмын да, әйтпесе маған бәрібір, мысалға бұл ер азаматтың әкесі басқа ұлт, анасы қазақ болғаннан кейін сұрап жатырмын, бәрібір ол басқа ұлт болып есептеледі, мейлі он қалай болса да, метис болса да, бәрібір әкесі жағы басқа ұлт болғаннан кейін басқа ұлт болып есептеледі ол. Дәл сондай үміткерлер сізге келгеннен кейін Назым сол сұрақты қойып жатыр ғой, енді сіз екі рет бір емес қайтардыңыз. Дәл қазір де бұндай жағдай орын алмай ма, өйткені жігіттің өзі дулатпын дей тұрғанымен әкесі басқа ұлттың өкілі, анасы қазақ. Білмеймін, мен шымылдық ашылғаннан енді аты Серік болғаннан кейін бір қабылдадым, бір қазақ деп қабылдадым да, бағана адам бері сөйлесу барысында да, и және де тіркелбек мен де более қазақи деген сияқты. Ол болсын. Иә, енді оны Назым кішкене араласқаннан кейін осы таныстық жалғасып жатса, ары қарай енді өздері көреді ғой деп жатқан ғой, енді екеуі тұратын екеуі, құдай қаласа жұп болатын екеуі, бір отбасыда тұратын екеуі. Сондықтан да Назым уайымдама, Әсем ондай болса ондай талап қоймасын, алдыңғы жігіттерді бостан бос қайтарып жіберіп талабым бар деп олай талаптарында тұрмайтын болса да талап қоймаңдар. Жоқ, қараш, мен негізі өзім біздің қазақтың қыздарын шетелге кеткенін қаламаймын да, бірақ бұл ұлты басқа болғанымен Қазақстанда Алматыда тұрып өскен осындай бір тумалар болады ғой, өзі шешендері бар, кәрістері бар, біз көп ұлтты зайырлы мемлекетпіз ғой, дұрыс па? Егер Қазақстанда болса мынандай жігітке мен анасы отказ бермейді деп ойлаймын. Жоқ, мен бұны ойдан қызы болсам етігінен жабысып кетіп қалар едім, шын айтамын. Еді, мен бұны ойдан шығарып алып или болмаса сен солай жаса деп жатқан жоқпын. Бұл қыз өзінің талабын айтты, сол талабыңда тұрмайтын болсаң онда алдыңғы жігіттерді неге қайтардың деген келіп тұр. Енді бізде харизмасы болған жігіттер пайыз. Бізде бір күшті мақал бар ғой, 20 минуттан не болатынын білмейміз дегенше, мен де өзім сол мақалға өзім сеніп қалдым да, енді ұнап отыр, танысқысы келіп отыр, неғып ол отказ беріп жатыр да, біз бәріміз арттан тартып жатырмыз. Былайша басқа осы жерде елдің талабын бәрін аңдып отыратын сен едің ғой, не болып қалды? Мен Назым мен өзгердім, болды ма? Красавчик, брат. Негізі Диана ханым, мен ойлаймын, Еділ өзгеріпті, құрметті көрермен, байқап отырсыздар ғой, иә? Сағынан болсын. Диана ханым, ұзағынан болсын шынымен де. Кім Жанат? Мен ойлаймын да, бүйтіп Серікке қарап бағанадан бері не ойлап отырсыз? Негізі Даринамен жақсы жарасушы еді деп ойлаймын. Жоқ, шынымен де екеуі де креативно енді. Сізге не болды? Дарина? Жанат. Дарина. Я Әсемге келдім ғой, зачем Дарина келуші едім. Иә, Диана ханым, мен де соны айтқым келіп отыр, өйтіп үміткер келіп тұр мысалға Әсемге, иә, өйтіп Райна қайтарудың қай жері. Әсем отыр, сен айтасың, ол сенің ойыңда то, что Дарина деп айтқаны, ол сенің ойың. Дарина ұйықтап жатыр, короче. Ұлбосын. Иә, мына жерде кім Жанат кішкене дұрыс сөйлемедің негізі, ол Әсемді таңдап Әсемге келіп тұр ғой, Даринаны ұнатса Даринаға айтайын дегенмен, енді мен Дарина ханым, Диана ханым сұрақ қояйын деген едім Әсемге. Әсем, мен сен құдай қаласа болашақта жұп болып жатсаңдар, үйленіп жатсаңдар, уже бес рет айтпасыз, жұптың несін көріп тұрмын да, сезіп тұрмын, сосын кейін айтып жатырмын. Әсем, мен болашақта күйеуіңнің, жарыңның жаңағыдай бимен айналысқаны қаншалықты, көзқарасың қандай, болмаса сен биге негізі билегің келетін ғой негізі, иә, биге қатысып жаңағыдай болмаса осы Серіктен кішігірім сабақ алып деген сияқты сондай ойың бар ма болашақта? Жоқ, мен негізі мектеп кезінде қатысқанмын, бірақ мен биге қатысым жоқ, өнерге қатысым жоқ. Мен ойлаймын, бір үйде екі адам да биші болған дұрыс емес те шығар, өйткені енді екеуі де білмеймін, енді мүмкін дұрыс та шығар енді, бірақ мен өзім ол категорияға жатпаймын. Бірақ та жаңа сен айтып жатырсың ғой, қаншалықты дұрыс хореограф болғаны деген сұраққа, егер де адам шынымен бұл мамандықтың бір шегіне, биігіне шығып жатса, мен ойлаймын, неге айналыспасқа, және де осы мемлекетімізді, біздің Қазақстанды басқа мемлекеттерге танытып жатса, мен ойлаймын, онда ол наоборот жақсы деп ойлаймын. Қолдау көрсетесің ғой, иә? Молодец. По-любому билейді ғой.
Билетем дейсіз ғой, е? Билет бәлім. Мен айырды айта салайша, сосын бізде қыздарға жетана, жұптын есін сезем, көрем дей ма жұпты айтыр. Итіп алдын ала айтпай қойындар, шыны менше. Жұптын, жұп көріп атырым, көріп атырым дейсіндер де аяқ соңына осы сендердің сөздерін авария болады. Бірінші танысып көрсін, білісіп көрсін, билеп көрсін. Жанақ, бірін-бірін мінезін көрсін, содан кейін барып келіп ақылдаса да көрдік қой осы күнгейдің қаншам адам, мен сендер жүп көрем дейсіндер, аяқ соғы, бұтшып болатады, ортасында өздерін сөздерінің өздерін текіріп, негізі басында сүйтіп ойлағым деп отырасындар. Бірақ ең басында айтпаған айтқан сөздерім. Негізі Бексұлтан өзіңде айтқансың, мен бұл екеуінен алдында басқа отқа сұлжан шыққанда үміткер шыққан кезде бұл екеуінен мен жүп көріп отырмын деп сен айтқансың. Мен қайсы кімге әсемге айттым ба, мен жүп көріп отырмын деп? Әсемге емес, сен басқа қатысушыларға айтқансың. Кімге айттым, мен жүп көріп отырмын деп? По факту айтшы, мен үлтіп вообще мүлдем айтпайтын. Бізде пікір айтуға хақымыз бар, Бексұлтан. Жоқ, айтшы, мен қашан жұп көрдім деп айтып, мен айтсам. Қандай не ойлап тұрмыз, бізде айтуға хақымыз бар. Тек қана сен сонда бас сөйлеу керек. Жұп көрдім деп. Мен үйтіп айтпағам, жұп көріп тұрмын деп айтпағам. Мен просто айттым. Жоқ, біз сендер ештеңе көрмейміз, сендер түк шықпайды, сөйтіп айту керекпіз ба? Жақсысы жарымыз ырыс дейді ғой, сондықтан да. Жоқ, еще мына жақта біздің ұлдар Диана ханым бүйтіп айтатын болды да, шымылдық жабылып тұрған кезде, сен точно маған ренжімейсің ба? Жоқ деп, сөйтіп өздерін настраивайте сразу человека, да? И потом отырасыңдар да, а потом, чтобы вас не обвиняли в том, что вы там... Қазақша айтшы. Я, өйткені біздің өзге сенімсізсі. Айтсаншы? Өзіне сенімсіз, нәрде жыртын-жыртын етіп, жоп-жоп-жоп, не ақыласыр? Жоқ, жоп деп қан жоқ біз ғой, жақсы... Өздері көреді, просто айтып атырым сендерге, алдын ала. Жанатын айтқанда бір семес то, что... И мынасы, жанағын айт кетеш, е, қазақша айттым, жаңа, ты меня перебил. Мынасы отырасыңдарда... Деп орысша айтып жатырсыз, е? Жоқ, мына жақта отырғанда, мысалы, кеше Бауыржан тоже, мысалы, үміткер келді ғой, сол кезде айтып жатыр да, сен дайынсың ба дейді да, мысалға жоқ деген ответке зачем так говорите, уже оның ойы уже значит в будущем, если ол қайтарса, значит это типа нормально болу керек та, сен ты должен стараться, саған үміткер келіп тұр ма, ты должен стараться оның көңілінен шығуға, потому что қыз болса, тем более ұлдарға қыз келген кезде, тем более жаңағы қиын ғой мысалы қыздарға, сол үшін жақсы жұп көріп отыр деген үміткердің қадірін күшті біледі, әйтеуір өзі үміткер келмей кетіп қалған, әйтеуір былай ғой, просто қыздар қазір жұп жұп деп айтып жатсыңдар ма, ертең араларында бір бәле түссе, мына жерде отырасыңдар, сосынша андай өздерің кінәлі болып қалғандай ше, қас подружкаларың ғой, ертең бір бәле болса басқаша қорғап шығасыңдар, қазір күшті болып отыр, күшті қолдайсыңдар, ертең тұрып ұнамай қалды деп әсем айтатын болса, әсем молодец, мен басында ойлағам сөйтіп деп сөзінен секіресіңдер, просто қажет емес, мен айтып жатырмын, мен айтып жатырмын, просто танысып көрсін, алдын ала айтып ауыздан не істемеңдер деп жатырмын, авария болмаңдар деп жатырмын. Жоқ, біз үйде тұрып жатқан жоқпыз ғой, біз просто айтып жатырмыз, сен молодецсің, мен просто өз пікірім, өз ойымды айтып, плюс минус вот мысалға мен серік плюс деп көріп тұрмын да, әсемді ну жоқ, имеется в виду плюс плюс никогда қосылмайды, плюс минус всегда жарасып кетеді деген сияқты, сонда оймен айтып тұрмыз, біз айтып тұрған жоқпыз, ойбай ертең үйленіп кетіңдер, ойбай бүйтіңдер деген сияқты, просто өз ойымыз. Әлия, сека саламатсыз ба, позитивный екенсіз, және де сұрағым бар, егер де біреу сіздің қызыңызды контактіде андай жүрекше ретінде сақтаса, қалай қарайсыз, қызғанасыз ба? Вчерашняя история. Бәрін біліп отыр өзі. Менің қызымды біреу сердечкамен сақтай берсін, енді ол менімен жүр ғой. Қызғанбайсыз ба сонда? Сіз жай ғана серік болып тұрасыз да. Енді менімен жүреді ғой, енді бір смайлик, бір нәрсе өзгереді ма? Қызғанбайын дейді. Санжар, әсемге үміткер келді, үнсізсің, сұрақ жоқ па? Жоқ, Диана ханым. Әдемі... Жоқ, әдемі болып отыр, содан кейін сұрақтың да бәрі қойылып отыр, соның әсем әңгімемен, әсем көңіл күймен тыңдап отырған ғой негізі. Әсем әңгіме, әсем көңіл күй. Күймен тыңдап отырмын деймін да. Бірақ ренжімесін, әсем бір нәрсе айтқым келеді, жұп көрмеймін. Жараспайды. Диана ханым, мен де қолдаймын. Інімді қолдап кетемін. Енді сіздер халықтың адамдарысыз. Себебі бар ғой, әсемаға басқа жігіт керек, серьезный, өзінен үлкен, табысты, жаңағы табыс жағына көп мән беріп жатады ғой әсем негізі. Ол жаман мағынада емес, бірақ сондай болып көрем да, ал екеуін қазір жұп көріп отырған жоқпын негізі. Мүмкін басында бір қызығушылық бір біріне сондай болатын шығар, но ол алысқа бармайды, бір күні ол қызығушылық уже бәрін информацияны бір бірінен біліп алғаннан кейін алды да бір күні өшіп қалады, содан кейін қиын болады, қиын болады өте. Иә, Диана ханым, мен айта кетейінші. Диана ханым, Мұса, Жанат. Диана ханым, жаңа енді Санжардан кейін сөйлей салайыншы, айта салайын. Санжарға қосыламын. Айта салшы халықтың бағана бір жіп үшін бәрі вирус болып кетті да.
Алина да айтып отыр ғой, сен дұрыс айтпадың. Мен жаңа айтқаным Дарина, ол просто андай к слову, просто айтайын дедім да, өз ойымды. Негізі сіз қатты заманауысыз да? Әсемге қатты заманауи адам жараспайды, ренжімеңіз. Даринаға креативная, Дарина бізде шустрая, билеп тұрған. Вот Даринаға сіз негізі 100% жараспайды. Ой, бәрін жоқ, мен жауап берейін жаңа саған. Жаңа сен бір рет айттың, жарайды, мен промолчала да, мысалы түксеген жоқпын. Но бірақ та бұл жерде үміткер маған келіп отырғаннан кейін сен маған деген сыйлас танытып тұрған жоқсың біріншіден, және де салыстырып керек емес. Дарина, әсем ертең жоқ болмайсыз ба? Көреміз онда. Жанат, саған қазір үміткер келсе, мен айтсам, сіз Жанатқа емес Алинаға келуіңіз керек еді десем, саған приятно будет? Зачем сен өйтіп айтып отырсың қазір? Қара, мына жерде әркімнің өзінің ойы бар, дұрыс па? Мен өз ойымды айттым. Сен де кезінде мына жерде мен шыққан кезде өз ойыңды айтатынсың маған, дұрыс па? Осы сөзді запомни, ертең көреміз, ертең сен қайтарасың мына жерді. Жанат, айғайлама сөйлеш біріншіден. Мен саған ештеңе қарсы айтқан жоқпын, тыңдап ал. Сондықтан ал, пікір айтуға біз барлығымыз құқылымыз. Мен сенің пікіріңді айтып отқан жоқпын. Сен не үшін айтып отырсың? Анаған келуің керек еді деп сен якобы мені қазір түсіріп тұрсың. Хотя мен бірінші ретте я промолчала. Сен қазір бар ғой, Асим, из мухи слона делаешь. Мен сені түсірген жоқпын. Мен сені түсіріп не мына жерде? Жоқ, маған неге заманауи жігіт неге жараспайды екен? Жоқ, маған жоқ, жараспайды дегенім, енді сен деген өзің айтасың емес пе? Мен қазақымын, мен мынандаймын деп отырасың ғой өзің всегда. Жарайды, Жанат ханым, сабырға келіңіз. Әсем, жай ғана өзінің ойын білдірді деп қабылдайықшы, иә? Ешкімді кемсіткен жоқ, төмендеткен жоқ деп үміттенеміз. Мұса? Мына жерде әлі таңғалып жатырмын да, отырғандарыңызға өте көп болды. Санжар, Жанат ханым, бәріңіз әйтеуір көріп кел, барып келсіздер әйтеуір. Мен жараспайды, болашағы болмайды, намеге анау сыйласпайды. Даже американец болса да, ол Әсем мен ертең бір бірін ұнатып қалып жатса, ол бір бірінің жаңағы условиясын қабылдап жатса, екеуі тұрмыс құрады, бақытты болады. Ол біздің айтқанымызбен ештеңе өзгермейді. Сондықтан пікірді дұрыс айта біліңіздер. Санжар, Жанат ханым. Бұл жерде былай ғой, Диана ханым. Бір пікір айтқан кезде біріңіздің аузын жауып, не либо көзқарасын өзгертуге тырыспаңыздаршы. Бұл жерде біз сырт көзге қалай болып жатыр, солай айтып жатырмыз. Мен бұл жерде айтып жатқан жоқ, нацелена, например, сен болды. Жұп болмайсыңдар, қазір екі жаққа кетіңдер деп айтып жатқан жоқ, мен өзімнің көз қарасымды айтып жатырмын. Сөйтіп айттың ғой сен, жұп болмайсыңдар. Жоқ, Санжар, сен дұрыс айтқан жоқсың. Менің өз көз қарасым сондай. Мына жерде жарасымды жұп деп айтуға болады пікірді ше. Сендер ертең болашақта сендер де жұп көріп тұрған жоқ. Енді мен не істеймін, өтірік алдап жүрді. Деген ол өте қате пікір ол, олай айтылмайды. Жоқ, өтірік алдап. Енді көресіңдер, ертең уақыт көрсетеді барлығын. Барлығы. Жоқ әлде сен мына жерде қызғанып отырсың ба, жоқ әлде? Халық солай ойлап қалады қазір. Сенің мынау пікіріңнен кейін халық бірден солай ойлайды. Кеше Еркен жаны жіберді, а бүгін енді келген үміткеріне қызғанып отыр. Шынымен де бұл да халықтың бір пікірі деп ойлаймын, өйткені бір көргеннен жұп я болмаса жұп шықпайды деп айту өте қиын. Құрметті көрермен, бізде дәл қазір жарнама, жарнамадан кейін бұл кісілер өздеріне ойлайды, жұп бола ма, жұп болмай ма, бірінші сырласу бөлмесіне бара ма, жоқ па, бірге білеміз сәлден кейін. Жарнамадан оралды. Қосылайық жобасы бізде бүгін ерекше көңіл күй. Оның себепшісі, себепкері Серік мырза деп айтуға да келеді негізінде. Жарнамаға дейін Мұса Санжардың пікіріне өзінің қарсы пікірін білдірген еді. Неліктен сен бірден жұп шықпай деп айтып жатырсың, әлде қызғанып жатырсың ба деген сияқты сұрақты Санжардың тарапына қойды. Ал Санжар? Жоқ, Диана ханым, біз Әсем екеуміздің мәселемізді жауап тастадық. Сол себепті білмеймін, ешқандай бұл жерден қызғанушылық емес. Әрбір осында отырған қатысушылар сияқты өзім пікірімді айтып отырмын. Бұл жерде біреуге ұнау үшін, біреуге жағыну үшін біз пікір айтпаймыз. Өз кім қандай көз қарас көреді, соны айтады. Болды? Кармелла. Шыны керек, Диана ханым, мен Санжарды түсінбей отырып, неге ағынан жарылып, жаңағы жараспайсыңдар, жұп болмайсыңдар деп айтып жатыр. Санжар, мүмкін сенің Асемаға деген сезімің бар шығар, но к большому сожалению, не ты это не признаешь, не она это не признает, бірақ эфирден тыс не болып жүрген, бәріміз де көріп жүрміз. Сондықтан да бұл жерде үміткерді жындығылып, не надо тут, пожалуйста, сцену разыгрывать, будто между вами ничего нету. Не надо, Санжар, так делать. Короче, жып көреміз, жып көрмейміз, реальность көреміз, все, да?
уақыт көрсетеді барлығын. Менің ойымша, сондықтан біз де асығыстыққа жол бермейміз, асықтырмаймыз ешкімді. Ал әуелі бірінші сұрақ дәстүріміз бойынша сырласу бөлмесіне барып, Серік Мырзаны жақынырақ, ешкім жоқ кезде тануға қалай қарайсыз? Барайық. Барып көрейік. Барып көрейік деп сіздерді шығарып саламыз.